Қалай дәл дүкендегідей қамыры жұп-жұқа әрі өте ылғалды болып шығатын сметанник пирогының құпиясын білесіз бе? Егер де білмейтін болсаңыз, осы видеоны соңына дейін қарап, жасауды үйреніп алсаңыздар болады. Ең алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, маған қолдау білдіріп қойыңыздар. Ерітілген сары майдың үстінен жұмыртқамызды жарып салып, жақсылап венчикпен араластырып аламыз. Жұмыртқа пісіп қалмас үшін май өте қатты ыстық болмау керек. Барлық ингредиенттердің мөлшерін төменде описаниеда жазып қалдырамын. Енді қант ұнтағымызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Егер де қант ұнтағы болмаған жағдайда, қарапайым шекерді де қолдансаңыздар болады. Қопсытқышты және де ұнның жарты бөлігін ғана саламыз. Алдымен осы венчиктің көмегінде араластырып аламыз. Ұнның қалған жарты бөлігін де қосамыз. Енді қолымызбен жақсылап араластырып, жұмсақ қамыр илеп аламыз. Қамырымыз дайын болды. Міне осындай өте жұмсақ қамыр болып шығады. Енді оны жарты сағатқа тоңазытқышқа қойып қоямыз. Сол кезде жақсы болып қатады қамыр. Енді оған дейін біз салмасын дайындай береміз. Ол үшін осындай қаймақтың үстінен қантымызды саламыз және де 4 жұмыртқамызды салып, венчикпен ақырындап араластырып аламыз. Қаймақ менде 20%, сіздер кез келген түрдегі қаймақты пайдалана берсеңіздер болады. Міне біздің массамыз дайын болды. Енді бұны бір шетке қоя тұрамыз. Қамырды тоңазытқыштан алып, осылай екі бөлікке бөліп аламыз. Бір бөлігін формаға салып, осылай жайып шығамыз. Менде форма диаметрі 24 сантиметрлік. Формадан оңай алыну үшін мен осындай астына пергамент қағазын төсеп алдым. Міне қамырды жайып алдық, өте жұқа болып жайылады. Одан кейін қалған жарты қамырдан жандарына бортикеларын барлық жеріне жасап аламыз. Одан кейін стақанның көмегінде тегістеп дұрыстап шығасыздар. Сол кезде өте жұп-жұқа осындай әдемі қамыр болып шығады. Енді салмамызды қойып, бетінен мен осындай таңқурай бар еді менде қатырылған. Осыны бетінен салып жіберемін. Сол кезде піскенде пирогымыз өте әдемі болып қызарып шығады. Бұл бірақ өз қалауларыңызша міндетті емес. Міне пирогымыз дайын болды. Енді оны 180 градуста қызып тұрған пеште 40-50 минуттай пісіріп аламыз. Міне қыздар, пирог пісіп шықты. Піскен кезде осы ортасындағы начинкасы өте биік болып ісіп тұрады. Оған уайымдамаңыздар. Суығаннан соң өзі басылып, осылай әдемі болып қалады. Формасынан босатамыз. Алдымен шеттерін пышақтың көмегінде кесіп жібереміз. Одан кейін формасынан өте оңай алынады. Пирогтың ортасын сіздерге кесіп көрсетемін. Негізі мен тоңазытқышқа бір түнге қалдырамын. Сол кезде өте ылғалды болып, ортасындағы начинкасы қатады. Міне осындай жұп-жұқа қамыры өте дәмді, өте нәзік пирог болып шығады. Сіздерде міндетті түрде қорықпай жасап көріңіздер. Видео ұнаған болса лайк басып, достарыңызбен, құрбыларыңызбен бөлісіп қойсаңыздар болады. Олар да жасап көріп, сіздерге рахмет айтатын болады. Осы видеоны соңына дейін қараған болсаңыз, лайк басып, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Себебі алдағы уақытта бұдан да көп рецептермен бөлісемін. Одан да басқа менің каналымда көптеген пайдалы рецептерді таба аласыздар. Келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар.